Мен жұмысқа кеттім. Бірінші киініп алайын. Інім, мен кейін сен жұмысқа кетпей тұра тұр, жүре ме? Жарайды, әпке, мен кешке қарай кетемін. Онда сау болыңдар, мен кеттім. Сау болыңыз, әпке, сау болыңыз, әпке. Сау болыңдар. Әйтеуір дегенге келдім ба? Иә, сәлем, мен келдім. Онда жүгір, жинастыра бер. Бірақ тез-тез жина, мен қазір кетуім керек. Жарайды, тез жинап шығайын. Міне, әдеттегідей бірінші жинала түсіп шығайын. Тез-тез жинайын бірінші. Енді бірінші пол жинайын. Міне, бәрін істеп қойдым. Мә, ақшамды алдым. Онда кет. Рахмет. Бірге шығып кетейік онда. Мен келдім. Міне, мынау бүгінгі тапқан табысымыз. Миха қояйын. Ой, уже түн батыпты ғой. Мен онда жұмысқа кеттім. Мен де киімді ауыстырып алайын, бағана үстіме жұққан. Сау болыңдар. Мінгенше ұйықтай беріңдер. Мұнда біз жаттық. Онда мен кеттім. Сәлеметсіз, кіруге бола ма? Жоқ, кіруге болмайды, уже жабылды. Өтінемін, кірейінші, мен маңызды бір анам сыйлаған затым қалып қалып еді. Жоқ, бүгін кіре алмайсыз, таңертең кеп кіріңіз. Мен кіремін. Жоқ, кірмеңіз, болмайды сізге. Жүріңіз, онда менімен бірге кіріңіз. Мына затым қалып қалып еді. Міне осы затым. Сізді мазалағаным үшін кешіріңізші. Жарайды, ештеңе етпейді, маңызды затыңыз қалып қалыпты ғой. Онда мен кеттім. Сау болыңыз. Сізге тағы да рахмет. Оқасы жоқ. Міне танаттым. Ақшамды алайын. Қазір басекеге тосып бірақ кетемін. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Кете берсем болады. Аха, сау болыңыз. Сау бола ғой. Ес. Айтпақшы, мына 1000 теңге артық қой. Жоқ, сенің табысың өсті. Сен күніге енді 2000 теңге аласың. Сау болыңыз. Сәлем, мен келдім. Міне, бүгін менің табысым өсті. 2000 теңге келдім. Қуаныштымын, інім. Өзімізге әдемі үй қарап келейік. Кеттік. Бірінші киініп алыңдар. Жүре қойыңдар. Сәлеметсіз бе? Міне осы үй 5 миллион болады. Ой, арзан екен ғой. Заттарымен бірге бола ма? Иә, заттарымен болады. Міне мына бөлме балалардың ойнайтын бөлмесі, және үлкендерге арналған. Ал мына бөлме ас бөлме. Міне мына ұлдардың бөлмесі, ал мынау қыздардың бөлмесі. Онда келсек, мен қазір барып ақшамызды келемін. Сол ақшаға сатып алсақ бола ма? Төрт жарым миллионға. Кішкене төрт жарым миллионға түсіріңізші. Жарайды. Онда төрт жарым миллион болсын. Келістік. Міне төрт жарым миллион. Иә, осы жетеді. Онда үйлеріңіз құтты болсын. Рахмет. Вау, өте әдемі болды ғой. Онда жайғаса беріңдер. Міне. Ханзада. Әпке, мен ұйқым келіп тұр, ұйықтайын. Ханзада. Сұлтан, міне, мынау сенің бөлмең болады. Ура, мен де ұйықтап алайын, әпке. Әпке, мен де ұйықтаймын. Ой, онда өзім ана қалыппын. Онда заттарды реттеп шығайыншы. Бұлардың киімін не етеді? Тоқаштарды мына жаққа қоя берейін. Міне, енді әдемі болды. Ал мына ұлдардың киімі. Бұларды ұлдардың бөлмесіне апарайын. Міне, әдемі болды. Мен де онда ұйықтап алайын. Таң атты, бауырларым, тұра қойыңдар. Әпке, басқа ешкім тұрмады ма? Иә, басқа ешкім тұрмады. Екеуміз киімімізді ауыстырып алайық. Әпке, мына киімнің бәрі менің киімім ба? Иә, көбісін сен киесің, қалғаны менің киім. Ура, онда мен мына киімімді киіп алайын. Ал мен мына киімді киіп алайын. Әпке, сізге өте әдемі жарасып тұр. Рахмет, сіңілім. Міне, мына фрукт, мынандай фрукт тағып ал. Вау, өте әдемі ғой. Иә, сіңілім. Міне, мынау сенің телефоның. Телефонмен ойнай ойнай шетте отырып. Міне, мынау сендердің ойыншықтарың. Вау, мына анаған ұқсас үй екен. Өте әдемі ғой. Иә, мен қалғандарын оятайын. Сұлтан, тұра ғой, Сұлтан. Сендер киімдеріңді ауыстырып ал, мен таңғы ас дайындайын. Вау, мына өте әдемі киімдерді киіп алайын. Міне. Біз дайын болсын. Таңғы ас ішеміз, келіңдер. Вау, әпке, дастархан жинап кетіпті ғой. Иә, иә. Не жеп алыңдар таңғы астарыңды. Бәріміз бірге қыдырып қайтпадық па? Онда жүріңдер, қыдырып қайтайық. Аха, бәріміз сыртын тастап кетейік. Міне, болды. Вау, кино өте қызықты болды ғой. Иә, әпке, дұрыс айтасыз, кино өте қызықты болды. Маған ұнады, маған ұнады. Жүріңдер, онда үйге қайтайық. Жүріңдер. Сендер ұйықтап алыңдар, ханшайым. Арайлым. Ханзада, ұйықтап алыңдар, жарайды, әпкем. Жүрші, інім екеуміз бір әңгіме туралы әңгімелесейік. Жүріңіз, әпке, міне сөйтіп. Міне, өзімізге басқа жұмыс табуымыз керек. Қандай жұмыс істесек болады? Иә, дұрыс айтасыз. Бәлкім танымал боламыз. Иә, әпке, YouTube канал жүргізейік. YouTube'дан көп ақша табады деп естігемін. Иә, Instagram, TikTok'та да жүргізейік. Онда сөйтейік, ертеңнен бастап сөйтейік. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. 4-бөлім бұдан да қызық болады.